Үлкен ұжымдарда конфликтология, тұлғаралық қатынастар, кәсіби деформация, дағдарыс сияқты мәселелер туындауы ықтимал. Мұндай кезде психикалық денсаулықты сақтауға баршамыздың ішкі ресурсымыз жетпей жатады. Оның үстіне қазір бәсекелестігі жоғары заманда қай салада болмасын өмір сүру заңы қатал. Сондықтан психологтың көмегі дер шағында демеу болар анық. Бұл ретте Түркістан облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары көмекке келеді. Тақырыпты тілші сабақтасын. 21-ші ғасыр психология ғасыры. Бұл жаңа технологиялардың дәуірі екені айдын анық. Күннен күнге өркендеп келе жатқан жаңа технология мен өндірістік дамудың салдары адам жүйкесіне салмақ салары анық. Бұл бүгінгі күннің талабы. Психикалық денсаулық дегеніміз әрбір адам өз мүмкіндіктерін пайдалана отырып, күнделікті өмірде болып жатқан қиындықтарға төтеп беру, еңбек ету және қоғамға өз үлесін қоса алатындай әл-ауқат жағдайы болып табылады. Жалпы психикалық денсаулықты нығайтуға бағытталған бірнеше кеңестер бар. Ол өз өмір ағысын реттеу, спортпен айналысу, табиғат аясында көбірек демалу, уақытылы ұйықтау, дұрыс тамақтану және де жақсы ой ойлап, жақсы сөз сөйлеу болып табылады. Күнделікті қымқу тіршілікте, оқуда, жұмыста жүріп, өз жанымызға үңілуді естен шығарып жатамыз. Мұндай олқылықтардың орнын осы орталық арқылы толтыруға болады. Мамандар осы бастама арқылы өңірдегі психологиялық мәдениеттің көтерілуіне септігіміз тиеді деген пікірде. Бұл қызмет әсіресе студенттер мен оқытушыларға, қызметкерлерге арналады. Жалпы негізі басымдық студенттерге беріледі. Университеттің әр студенті өз еркімен жеке қабылдауға жүгіне алады. Психикалық денсаулық бойынша салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы манағы психикалық денсаулық тақырыптарында түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Ол әрине 14 жастан бастап, яғни мектеп, балабақша қызметкерлері және аудандық аурухана қызметкерлерімен, тұрғындармен түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ол семинарлар, онлайн вебинарлар және спорттық шаралар өткіземіз, сондай-ақ дәрігерлік кеңестер де беріледі. Түркістан облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары психологиялық денсаулықты нығайту туралы келесідей кеңестер береді. Өміріңіздің ағымын реттеңіз, жұмыс күнін алдын ала жоспарлаңыз. Қарқынды жұмыс уақытын толыққанды демалыспен алмастырыңыз. Үнемі спортпен айналысып, табиғат аясында серуендеңіз. Жиі жымиып жүрудің де пайдасы көп екен. Гүлжауһар Ахметқызы, Нұркен Шалбиев, Бақыт Байларов, жаңалықтар.